Дүкендеміз. Әкеме Сен жұмыстасың ба? Киім алып жүрген едік. Мамам фотоға, видеоға түсуді жек көреді. Е, сол 5-те келе салсың, сол осы жақтан шыға саласың. Алматыда ауа райы жылыды, күшті. Менің ата анам келгеннен кейін күн шықты, шуақтанып, нұрын төгіп тұр. Мамам, мамамның арқасы ғой деймін, мамам. Иә, иә деп қояды. Мамам өте қарапайым. Ананың шуағы, папасының қуаты. Иә, осылай. Мама, папамен негізі киім алудың өзі бір жыр, кино. Ассалаумағалейкум, бүгін біздер япа Сұлтан Сула, Баха, Елдар и Женя. Достар, қайырлы күн, қалайсыңдар? Ұйқыдан енді тұрдым, қазір қалаға шығатын боламын. Айтпақшы, үйде осындай галошпен жүреміз. Носкиді қарасаңдаршы, носки. Қалайсыздар? Бізде кешеден енді ұстап жатыр, енді кіріп жатыр. Даже менің кешегі стористарым до конца салынбай қалыпты, аяқталмай қалған ғой. И еще біз уақыттан шатасып, ертеге қойыппыз, енді күтіп отыр. Келші ағаң қандай екен, күшті ме? Бүгін қонақтарды шығарып салатын боламыз. Жулия, қалмайсың ба? Қалмайсың ба? Қалмайсың ба? Қалмаймын дейді. Қой, күрсінбе, қойшы, бәрі құрсын де. Ең бастысы, басым аман болсын де, сенің мамам болсын де, елім аман болсын де. Қайырлы күн, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі күндеріңізге сәттілік! Достар, общий нумерологиялық консультация тек бүгін менің оқырмандарыма 990 теңге болып жатыр. 2021 жылғы прогноз, фин кодыңызды, сәтті күн, сәтті саныңызды, қарыз Всем привет, как ваши дела? Как вы думаете, куда мы с сестрами собрались? Заехали за костюмами. Смотрите, как много выбора здесь. Думаю, какой цвет надеть. Какой мне больше идет? А еще здесь есть лыжи, сноуборд, все, что захотите. Вся экипировка. Муса сразу сноуборд шығам дейді. Қаладан. Просто посмотрите, какой классный тут вид. Погода суперская прям. Что умеет? Қайырлы күн, достар! Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға! Бүгінгі күндеріңіз, демалыс күндеріңіз мықты, сәтті, тәтті өтсін. Жаңа апта жаңалықтарға толы болсын. Ауырмаңыздар, ең бастысы. Хожая на Сөзін білмесең осы. Жалпы осындай сұрақтар келіп жатыр, достар. Вокалға қатысқансың ба, оқығансың ба деген сияқты. Рахмет, Алла разы болсын, бірақ жоқ, өкінішке орай, музыкальный образованием жоқ ешқандай да, оқымаған. Ол бәрі білінеді екен, сондықтан оқу керек. Бүгін Шымбұлаққа өмірімде алғаш рет. Менің сенсейім Аселек, Аселектің шәкірті Агата, а мен шәкіртім ол Азема. Жаңа ғана біреу еді скейтборд, екеу болып кетті енді. Жезде, жезде дегеннен кейін ала салдым, негізі көтермейтін тұғын. Ай, қыздар, қусыңдар, ә. Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыздар? Жалпы жағдайларыңыз жақсы ма? Бүгін Түлкібаста ауа райы өте керемет. Күн шығып, күн жып жылы, қар қалың. Баршаңызға бүгінгі күндеріңізге сәттілік! Ертең бұйырса, Алматыға жолға шығатын боламыз. Табылды перчатка. Я оставила, я думала, оставила перчатки в такси, оказывается, упали. Рахмет, аға. Хочу в горы. Хотя я уже в горах. Перчатки нашли. Сегодня, на удивление, классная погода. На улице тепло. А мы сегодня выезжаем на поле Семы. Вот. Две девчонки. Всем доброе утро. Ой, спешу на работу. Воскресенье, рано утром. Так и не выспался.